сіз бұған не үшін келістіңіз? Адам деген кішкене ойлану керек қой. Өтеуіне сағы не берді сонша? Сен ұрсып тұрсың ба, әлде жаның ашып тұр ма? Сенің сөйлеу мәнерің түсінбедім. Қалай қабылдасаңыз да өз еркіңіз. Отыра тұрыңыз, мен қазір келемін. Жақсы. Сөмкеңіз құлап қалыпты. Бере салыңызшы. Не істейсің оны? Неге сізге бәрі қызық? Болмайтын сұрақтар қояды екенсіз. Сен неге адамды басынып сөйлейсің? Бастық болсаң, жұмыста бастықсың. Өмірде адамдарға жақсы сөйлеп үйрену керек. Әсіресе мен сияқты жігіттерге. Әсерімді сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес. Өмір бірақ рет берілет. Бұл жалғанда бәрін көру керек. Тәуекелге барып ләззат алудың өзі бір керлік. Сағит Дулатұлы, Ердос Ордабекұлы арнайы Таңшолпан бағдарламасы үшін. Қалай? Өмір бірақ рет беріледі. Сен еске алу кешінен стендап жасап тұрған жоқсың. Сөйлемдерің үйлеспейді. Мұндағы көңіл күймен мүлде ұйқасып тұрған жоқ. Түф, осылай жасаған еңбегін жер қылады ғой. Шәке, сіз сөзге емес, сюжетке қараңыз. Қалай жақсы шыққан, а? Білмеймін, ұнап тұрған жоқ. Сөздеріңді бір тексертіп алуың керек еді. Бүкіл еңбегің далаға кетті. Не істесең де жақпайсың бұларға, әйтеуір. Айна, жаңадан басқа бас редактор аласыңдар. Сағи. Қалжың, жәке, қалжың. Не болды ашуым? Сіз кетсеңіз, мен де кетем. Бірақ сіз мұнан біліңіз, бұл сюжет Қазақстанды шулатып, қаралымдар саны миллионға жетеді. Себебі продюсермен бірге түсірген сюжет жаман болмайды. Айна. Аса үлкен қателік жоқ, кете берсін. Ой. Кетті, шығармаған сияқты едім. Жоғалса таппайсың, тапсаң жоғалтатынды білмейсің. Ол не? Не? Сіздің затыңыз. Тапсырманы тез орындаймыз дегендер ұнайды. Ұшақ 15 сағат бұрын келді. Ал сендер енді келіп тұрсыңдар. Бұлай, мұнау да күтіп алатын еді. Біз күтіп алған кезде бәрі жақсы болған. Мен барып көлік талып келгенше жұлдызға шабуыл жасады. Онда менің шаруам жоқ. 15 сағаттан кейін келіп, менен 5000 доллар сұрайсыңдар. Енді... Олай болса, өз адамдарыңыз жібере салмадыңыз ба? Шабуыл жасалатын біліп, бізді жалдадыңыз ғой. Ексен күшік. Мен сөз таластырғым келіп тұрған жоқ. Бірақ, еңбекті бағалаңыз. Егер мынау жоғалғанда... жарайды. Осы әділ немен айналысады? Біз алып келген қарттың ішінде не бар? Мен қайдан білейін? Сіті.
өтірік айтпашы. Жұлдыз, бізге 5000 доллар төлегеніне қарағанда, оның ішінде құнды материалдар бар. Естімше, ол заңсыз дәрілер жасаумен айналысады. Соны біз алып келген хардтың ішінде де шетелден салып жүрген дәрілердің рецепті болуы мүмкін. Түсінікті. Неге сұрадың? Осы айналысып жүргеніміз маған мүлдем ұнамайды. Сенде осы арман, мақсат деген бар ма? Арман. Жұлдыз, осы сен баланың әңгімесін айтуды қашан қоясың? Арманың сол баяғы теле жұлдыз болу ма? Бетіңе айтайын, орындалмайды. Теле жұлдыз болу не ол? Мынандай ақшаның жанында. Менің атым Жұлдыз. 11 жастамын. Атыма сай, жұлдыз болғым келеді. Не дейсіз? Жүргізуші болғым келеді деймін. Жоқ. Бұрын ешқандай бағдарлама жүргізіп көрмеппін. Неге дейсіз бе? Қабылдамай қойған. Не үшін жүргізуші болғым келетін? Айтпай ақ қойсам бола ма? Жоқ. Айтқым келмейді. Жұлдыз. Ертеңге тағы тапсырма бар. Дайын бол. Күлсейш кішкене. Ақша табасың. Қойсайш қыздарды. Қыздар емес. Бұл ұзды қайдан танисың? Менің болашақ бастығым. Қандай бастық? Мен ертеңнен бастап телеарнаға жұмысқа кірем. Университеттегі мұғалімнен жақсы оқитын студенттерді сұратыпты. Ол кісі мені ұсынған. Ертең сөйлесуге барам. Мына қыздың не қатысы бар? Бұл мен баратын бағдарламаның продюсері Айна. Айна? Я, енді жұмысқа шықпай тұрып, бастығымды зерттеп алайын дедім. Дұрыс қой. Дамир, олай ғой. Қай? Студенттік өмір адамға бір ақ рет беріледі. Иә. Yeah. Ал жұмыс істеп әрқашан үлгересің. Сонда не деген келіп тұр? Ағай, мен сіз айтқан жұмысқа бара алмаймын. Шынымды айтсам, сабағыма үлгермейтін сияқтымын. Орныма басқа адам жіберсем бола ма? Жоқ, ұятқа қалдырмайды. Тәжірибесі ме? Я, бар тәжірибесі. Рахмет. Жақсы. Істей алатыныңа сенімдісің бе? Сен білесің ғой, мен кезі келген жұмыс 5-6 минутта үйрену ол. Ал. Рахмет. Інілеріме аяқ киім алуға ақша жетпей жатқан еді. Анам қуанып қалатын болды. Сен ондай-ондайларыңды айтып тұрсаңшы, көмектесем ғой. Жоқ, алмаймын. Ал. Жоқ, онсыз да сенің үйіңде тегін тұрып жатырмын. Тамақты да сен аласың. Жоқ, алмаймын. Онда арнадағы жұмыстың жалақысын сен өзің ала бер.
Сонда саған ол жұмыс не үшін керек? Қызықсың сен. Мен де 8-ден 6-ға дейін адам сияқты тұрақты жұмыс істеп көрейін де. Тұрып жатырсың. Нені тұрып жатырсың дей. Әкел бер. Бер! Сенің басыңыз семеп, не үшін жүріп жатырсың дей. Жабысыр қайтады. Жабысыр қайтады! Кей сұраны сұр. Сұрлеме! Сұрлеме, неге сөйлесің? Қайырлы күн. Кімде қандай мәселе бар? Кім не ұсынады? Жақсы, онда өзім бастайын. Асқар, тікелей қосылымда Дина сөзін аяқтамай жатып, неге камераны студияға қосып жібердің? Өйткені ол өз сөзін ұмытып, 5 секундтан артық тұрды. Мен не істеуім керек? Тікелей қосылымды аяқсыз қалдырғанша, сөзді ұмытып қалған жақсы. Редакторлар ақмақ дейсің бе, ары қарай бірдеңе қылып алып кететін еді. Режиссер ретінде өзім шешім қабылдасам болмай ма сонда? Жақсы. Онда менің шешімім түсініктеме жаздыру. Еске салайын, бұл сенің екінші түсініктемең. Бағдат. Соңғы кезде сценарийінен ешқандай креатив байқап жүрген жоқпын. Бір сарынды. Жүргізушілер келіп амандасады, сюжет туралы дерек айтады. Ешқандай ізденіс жоқ сенде. Дұрыс. Енді демалыссыз қайдан шабыт болсын? Онда не істейміз? Орныңды босатасың ба? Жоғай, енді... Ертеңден бастап жаңа идеялар туады деген айдамын? Жанар, сюжеттердің желідегі қаралым қарап шықтым. Осы аптада көп қаралым жинаған, сюжет аз. Бағыттарынды өзгертіңдер, әйтпесе редакторларды ауыстырамыз. Рейтинг әлі баяғыдай. Енді эфирдің қай сағатында, қай минутында кімнің сюжетінің рейтингі жоғары болады, соған байланысты еңбектеріңді бағалайтын болам. Я түсінем, әділетсіз, бірақ бізге осындай әдіс керек сияқты. Сонымен кімде қандай идея бар? Менің туризм туралы сюжет түсіру ойымда жүрген. Жаңа бағдарламамен үй алу үшін бір отбасының құжаттарын бітіріп берсек қалай болады? Жас ақындардың шығармашылығы туралы сюжет жасасын. Осы ақындар туралы керек емес, өткен жолы болды. Неге қайталанады? Мен айтайыншы.
қазір арнада көрсетіліп жатқан арпалыс телехикаясында басты үш кейіпкер бар. Біреуі қария, жігіт және қыз. Осы үшеуінің қайсысы қызар ол қонақ? Қыз емес, қызар. Қыз идея жақсы, түсіндіріп пен талқылайық. Жоқ, ол қыз емес. Дидар. Сендерге жазасыңдар оңай, бізге қиын. Құрметті әріптестер, барлықтарыңыздың пікірлеріңіз, идеяларыңыз өте қызықты. Байғали өте білікті маман. Біз бірге оқығанбыз. Ал сіз неге журналистика мамандығын таңдадыңыз? Айна? Кел, отыр. Бізге жаңа реквизитор керек еді ғой. Кеше журналистика факультетінен ынтасы бар студенттерді сұратқанмын. Келіп үйренсін, мүмкіндік берейік деп. Байғали осы жігітті жіберді. Істеп көрсін. Сіз кеше ғана сюжет редактор боламын деп келедіңіз, бүгін реквизитор бола қалдыңыз ба? Солай ма? Енді сіз келе салып сюжет редактор бола алмайсыз. Өзіңізді көрсет алсаңыз, ол күнгі де жетерсіз. Кеше жұмысқа қабылдануға келгенде түйіндемеңізді ұмытып кеттіңіз. Ертең эфирде реквизитті де ұмытып кетесіз бе? Айна, біз келісіп қойдық. Ары қарай өзің сөйлесіп, міндетін таныстыр. Жақсы, мен сіздің алдыңызда келісіп алайын, ертең артық сұрақтар болмасын дегенім ғой. Дұрыс, айта ғой. Тәжірибеңіз жоқ екен көрініп тұр. Үш ескерту беріледі. Төртінші рет қателессеңіз, орныңызды босатасыз. Және біздің бағдарлама тікелей эфирде жүреді, сондықтан ешқандай қателік кешірілмейді. Студент екенсіз? Иә. Сабақ уақыты қалай болады? Байғали ағаймен сөйлесіп, сабақты келісіп қойған. Жақсы, жүріңіз сонда. Рахмет, сау болыңыз. Іске сәт. Ең бірінші әкімші қыздарға мекен жайыңызды айтыңыз. Ертең таңертең жүргізушілер үйіңізден алып кетеді, таңғы бесте дайын болыңыз. Таңғы бесте? Сіздің жұмысыңыз сценаристермен тікелей байланыстым. Ертеңгі сценарийде не бар, барлығын оқып, алдын ала дайындалып келіңіз. Келісімшарт туралы ертең ақылдасармыз, қазір жұмыстарым болып тұр. Олар қай жерде отырады? Біз шыққан кабинеттің жанында. Бұл әңгімен сол жерде айта салуға болмас па еді? Осыншама жол бекерге жүріп келдің бе сонда? Маған уақыт үнемдеу керек болды, асығыспын. О, Жұлдыз, қалайсың? Жақсы, кеше қалай болды? Мен жазған сюжеттер керемет қой. Барлығы мақтап жатыр. Бас продюсер де, бас редактор да. Негізі бастық естісе, ол да мақтайтын сюжет қой. Дұрыс болған екен. Оқасы жоқ. Иә, білем, сенің делесің бар. Рахмет. Өзің не істеп жүрсің? Мен жұмысқа кірдім. Редактор болып па? Жоқ, әрине, продюсер. Қалжыңдап айтамын, реквизитор. Аха, реквизитор ма? Жақсы оқимын. Мұнда мен мұны саған? Бұларды не істеймін? Бұл бүгінгі күннің бе, ертеңгі күннің бе, әйтеуір бір күннің реквизиттері. Мен негізі футбол туралы сюжет дайындағам. Соның басында жүргізушілер доппен ойнайды. Негізі Бағдаттың да жазбайтын жоқ бар ғой. Бұрын әркім өзінің реквизиттерін дайындайтын еді, бірақ сен келіп жақсы болды. Бұларды енді өзіммен алып жүргім керек пе? Білмеймін, Бағдаттан сұрайсың ғой. Жақсы, көріскенше сәттілік. Алло? Я. Ана жерінес, көзіңіз сенің мөлдір деп жазу керексің. Я. Есім кім болады? Жұлдыз. Бағдат. Бізде Айна дейтін біреу бар. Ай, Жұлдыз, енді күн деп басталатын біреу келсе, тұтас планета боламыз. Қысқасы, мына доптарда ана жігіттің аты кім еді? Сағыныш. Сағима, шашын бояп алған? Иә, сол беріп жіберді.
Құтылып кетті десей. Нұр осында тұра берсін, әзірге керек емес. Ертеңге де көп реквизит керек болмайды. Тұқым алып келсең болды. Ненің тұқымы? Бәрібір аса маңызды емес. Ал бұл бөлімде біздің тағы бір шығармашылық тобымыз жұмыс істейді. Сценарист, продюсерлердің эфир алдында барлық мәселелерді шешетін құпия орны десек те болады. Қайырлы күн, әріптестер. Алтынай, ескертіп келсең болмай ма? Бұлай шынай шықпай қалады ғой. Сонда мына түрімізбен түсет деп тұрсың ба? Әп-әдем болып отырсыз. Қайтейін, қайтейін, жігітің не, сен не? Қойыңшы. Алтынай, шүкін болды ғой осылай сүйелеп жүргенге. Сюжет бітіреміз ғой, жоқ па? Осы сіз неге маған ұрса бересіз? Дайындалып келмейсің бе? Ағай, түсіре салайықшы. Сценарий дала бола ма? Оны Ерке береді. Біраздан соң дайын болып қалу керек. Әзірше бимара алып жүреді. Жақсы онда. Жұлдыз. Ардақ дізі бір жарасады ғой ерек, жұлдыз деген енді болмайды екен. Қате. Бірінші өшетін қалам ба, өшпейтін қалам ба, біліп жазбай ма екен? Ерке, телефоныңды алмайсың ғой. Жаңа жиналысты өшіріп тастағанмын. Түскі қысқа бармайсың ба? Әбден жүйкеме тиіп бітті. Кімді айтасың? Айна ма? Иә. Сендерде рейтинг мәз емес дейді ғой. Сендерге де жетті ме? Енді өзіміздікін білмесек те, қарсыластарымыздың рейтингін бірінші болып біліп отырамыз. Білесің бе? Рейтинг көтерілмесе, Айна жұмыстан кететін болады. Рас па? Ал ол жұмыстан кетсе, Сымбат Жалғас қызы мені продюсерлікке ұсынуы мүмкін. Қойш, сюжет редакторлары басқа да журналистер емес. Неге сен? Сен әкімшісің ғой деп мен сынбей тұрсың ба? Бір сөзінде Сымбат Жалғас қызы маған. Сенің пысықтығыңа таң қалам. Сен сияқты қыздар продюсер болу керек деп айтқан. Жақсы болған екен. Енді Айна рейтинг үшін не істеп жатыр? Бағана жиналысты қатайып қалыпты. Редакторларды әбден қинап жатыр. Су астында стендап жасатса да, бір айда үлгермейді. Солай де? Солай. Қайда барамыз? Абай 146. Отырыңыз. 700 теңге. Құсыр жігіт сияқты, кеше аяқ асты мен сюжетіме түсіп, бүгін реквизитке жауап болып кетті. Негіз Айна басында оның алғысы келмеген. Менің арқамда жұмысқа тұрды ғой. Көрдің бе? Бір жігіттің бағын ашып өрдің қалып. Енді тұрыс қой, жұмысқа орын аласу үшін барынша тұрысып жатыр. Е? Бүгін қайда барамыз? Бүгін бе? Е, кешкі ас ішеміз. Бүгін бара алмайтын сияқтымыз. Менің жұмыстарым бар еді. Қандай? Шай, шаруаларым шақ бол. Менен маңызды қандай шаруаларым болуы мүмкін? Шай дедім бұл. Жүрек? Алтынай енді осы үшін ренжімейтін шығарсың. Көш енді.
жаным менің, сен мұна жанарымның ішіндесің. Жанардың білесің ғой кішірмесін. Ішіне жанарыңның сақта мені, біреулер көлеңкесін түсірмесін. Сен менің мұна тылсым кеудемдесің. Білесің, кеудем ешкім тең келмесін. Сағи! Жаным, айттым ғой мен таланттым деп. Ұлттық университетте оқисың ба? Иә. Yeah. Шаршап тұрсың ба, сабақтан шықтың ба? Бүгін сабақ қиын болды. Өзіңіз жұмыс істейсіз бе? Жоқ, мен студентпін. Абзал. Кәусар. Өте қуаныштымын, Кәусар. Есімің әдемі екен. Рахмет. Күлкің де әдемі екен. Кәусар, егер қолың бос болса, бір жерге барып кофе ішейік. Болады. Қай жерге барамыз? Ой, баратын жер деген көп қой. Мысалы. Мысалы. Арамызда бір тыныштық. Маған Айна, үш түсініктемеден кейін жұмыстан кетесің деп қойды. Айттым мен оған, Айна, рейтинг түсіп жатса, менен өшіңді алмай қой деп. Ей, ол маған жинасты да тиісті ғой. Сосын шыққансың, Бағдат, ренжіме, басқа-басқа сені жұмыстан шығартпаймын, сені жақсы жазасың деп жалынды ғой. Қош, сол айтты ма? Иә, бетіме қарай алмай қалды. Айнаның сол айтқанын елестете алмай тұрмын. Ой, былай неткенмен менен қорқады. Айтып айт тастаймын ғой мен. Жетер маған қайда қою керек. Бізге бүгін осындай реквизит керек пе еді? Мен саған тұқым деп айттым ғой. Енді мынау не? Біздің Бағдаттың ауылында жұмыртқаны тұқым деп айтады. Мен қайдан білейін? Ой, осындай кезде білмей қаласыңдар, ә? Жарайды. Дүкеннен алып кел, үлгіресің. Бірақ келесі жолы анықтап сұрап ал. Енді бірден солай айтпайсың ба? Өй, не болды, бір реквизитке бола соншама? Өйстіп, жаңадан келгендер күйдіреді. Ағау, эфир уақытыңыз қалып, бір сағат бар, неғып ерте келіп қойдыңыз? Өзімде бұрын қызметте болғанда, адамдар кешкісе қатты уайымдайтын. Енді кешіккеннен гөрі бір сағат ерте келгенім өзіңе де жақсы емес пе? Дұрыс айтасыз, рахмет. Қайырлы таң, қайырлы таң, таң шолпан. Жарық, бір, екі, үш. Байланыс, иә, Асқар естідім. Бір-бір, естіліп тұрмын ба? Көрермендер, құрметті көрермендер. Бір, екі, бір, екі, бір, екі. Өте ыстық мына жері. Бір, бір. Анда қалманы алып қоясыш, эфирден кейін жеймін. Жансая, қайталаймыз. Бір, екі, бір, екі. Бір. Қыздар, шашымды. Үш, төрт, бір, екі. Лу-лу-лу-лу-лу-лу. Ли-ли-ли-ли-ли. Әріптесімнің көңіл күйі керемет қой. Енді керемет болмай қайда барсын, Жансая. Шаш. Айтпақшы, кешегі сенің қасында суретке түскен қыз кім? Бірге оққан қыз ғой.
Не болды? Көзің түсті ме? Әдемі екен, таныстырмайсың ба? Ол ел алдында жүрген жігіттерді ұнатпайды. Сонда елдің қай жағында жүрген жігіттерін ұнайды екен оған? Сен де бір дайындалшы болды. Жоқ, мен түсінбеймін. Қайта қуанбай ма? Ел таниды. Қыздарға көп сөйлейтін жігіттер ұнамайды. Байқамаған ба едің? Сонда сен мені көп сөйлейді деген келіп тұр ма? Эх, Дидар. Жансая, есіңде болсын. Қыздарға мен сияқты өзіне сенімді жігіттер ұнайды. Расымен? Қарашы маған. Қандай сымбатты. Абыройым қандай, ел таниды. Мәселе көп сөйлейді, аз сөйлейді емес. Мәселе өзіне сенімділікте. Соны ұғып ал. Мадина, сен бүгін келесің ба, жоқ па? 30 секунд қалды. Графика беріңдер. Бірінші камера дайындал. Эфирге ораламыз. Эфирге жаңадан қосылған көрермендерге қайырлы таң дейміз. Сіздерді таң ұйқыдан оятып, көтеріңкі көңіл күй сыйлаудан жалықпайтын Таң Шолпан бағдарламасы. Арнамыз қосулы болсын. Жансая, сен осы уақытқа дейін экстремалды спорт түрлеріне айналыстың ба? Мысалға, биіктіктен секіру. Жоқ, Дидар. Мен қауіпті спорт түрлерінен қатты қорқам. Тіпті ешқашан жоламайтын шығармын. Онда мына бір қызықты мәліметтен кейін сенің ойың өзгереді деп ойлаймын. Адам ағзасында адреналин деп аталатын нәрсе бар. Бұл ағза күйзелген жағдайда пайда болады. Мысалға, парашютпен секіріп болмаса, қысқы спорт түрлері сияқты экстремалды жаттығуларда жоғарылайды екен. Ол адамға ұмытылмас әсер қалдырып, өмірге деген құлшынысты оятады. Бірақ кез келген адам ондай тәуекелге бара бермейтін сияқты. Мысалы, сен секірер ме едің? Жоқ, мен әзірге ойлан үстіндемін. Есесіне біздің әріптесіміз Сағи Дулатұлы тәуекелге бел буып тамаша сюжет дайындаған екен. Ендеше бірге көрейік. Қайырлы таң, Таң Шолпан көрермендері. Сіздерді таңғалдыру үшін не істемейміз? Мен... Асқар, не болып жатыр? Білмеймін, бізден емес. Тексеріп салып бедіңіздер? Я, бәрін тексеріп салғанбыз. Техникалық ақау болмасын. Уақыт жоқ, бізде эфирге орал. Бірінші камера, аэроплан. Дидар, сюжет ары қарай жалғаспайды. Бір сөз тауып, эфирді жалғастыр. Ай, әттең, әттең, Сағи. Сағи да тәуекелге бара алмай қалды. Сағи, ау сонша камера мен техниканы алып барған кезде секіру керек еді ғой. Көрдің бе, Жансая? Бұған әркімнің батылы жетпейді. Бірақ сен қорықпа, жалғыз емессің. Әріптесіміз Сағи да экстремалдық ойындардан қорқатын сияқты. Бірақ дегенмен біз, Сағижан, сені екінші бөлім күтеміз. Иә, тура техникадағыдай болды. Қызық жерінен аяқталды. Құрметті көрермен, орын алған техникалық ақау үшін кешірім сұраймыз. Бұл тікелей эфир, шынайы эмоция. Не дегенмен менің әріптесім Дидар сіздердің көңіл күйлеріңізді көтеру үшін тырысып жатыр. Әрине, әрине, Жансая, үлкен рахмет саған. Расымен де бағдарламамыз ары қарай жалғасады, құрметті көрермендер. Бізбен байланысқа шығуға болатын, естеріңізге сала кетейік. Экранда көрсетілген нөмірге хабарласып, сұрақтарыңыз болса, мархабат. Ал біз кезекті ауа райына береміз. Дидар, осының бәрі мен үшін бе? Маған ерегескен естейсің бе сен? Не болды түсінбен? Ақымақ болмаш, неге эфирде күліп отырсың? Маған жаның ашымаса да ұжымды неге ойламайсың сен? Енді өзің емес пе сөз тауып шық деген? Иә, айттым, бірақ сен өзің үшін ғана таптың. Бүкіл халықтың алдында Сағиды ұятқа қалдырдың. Сонда сен не? Мына болған жағдайға мен кінәлі деп тұрсың ба? Эфирдің алдында сюжетті неге өзің тексермейсің? Сонда саған сыртта жұмыс істеп жүрген адамдардың еңбегі бес тиын ба? Айналайын, көрермен мені көреді. Демек, бұл бағдарламада менің абыройым маңызды. Егер де мен мазаққа ұшырасам, мына бүткіл бағдарлама мазаққа ұшырайды. Ұжымның күні-түні істеп жүрген еңбегінің қасында, Дидар, сен ешкім емессің. Ешкім емессің. Айна, айтқан сөзіңе сенімсің бе? Эфирге 30 секунд қалды. Я, сенімдімін. Эфирге 25 секунд қалды, Айна. Эфирге 15 секунд қалды, Айна. Жансая, өзің жүргіз. Қолынан келеді, уайымдама, жарай ма? Бағдат, суфлердағы Дидардың сөздерін өзгерді.
Ей, Айна не істеп тұр? Айна, отыр! Жансаян, рекламамен бер! Біз бағдарламамызды әрі қарай жалғастырамыз. Ескерте кетейік, жарты сағаттан соң студиямызға қонаққа Қазақстан журналистер одағының мүшесі, белгілі журналист Жарас Ғаниұлы келеді. Журналистиканың бүгіні мен ертеңі жайлы сөз қозғайтын боламыз. Әрі қарай тілшіміз Алтынай Сабырбектің солақайлар туралы дайындаған қызықты сюжетіне кезекті берейік. Дидар, таза қиял екен ғой. Эфир кезінде мінезді жинап қою керек. Жоқ, тұрып кетіп қалғаны не? Осыларда қайтыр бір нәрсе дайын тұрады екен. Біздің мына жерде тыныш отырғанымызды көре алмайтын сияқты. Не Дидар қоя салмайды, не Айна берілмейді, екеуді қырсық. Бір студияға бастары сыймайды десе. Жансая, сен тек репланмен аламыз. Қорықпа, эфирді аяғына дейін алып шығуың керек. Жүректен жүрек қалмайтын болды ғой мына күйзелістерден кейін. Дайындаламыз. Айна, Айна, Жарас Ғаниұлы бағдарламаға қатыспайым, кетем деп жатыр, не істеймін? Түсінбедім, не үшін? Енді ол кісінің білесі қой өте кірпияз адам. Жансаян әлі бала көретін сияқты. Онымен қалай журналистика туралы сөйлесем дейді. Тілін тауып сөйлесіп көр. Сол сөйлескеннен кейін келіп отырмын. Дидардың бағдарламадан жоқ кеткенін онлайн көріп отыр. Бірден анық қатыспаймын, бағдарламаға ана қызға сұхбат бермеймін дейді. Ол сұхбат эфирді неше минут алатын еді? Бейнебаян мен сюжетті қосқанда 15 минут. Онда сұхбатты эфирдің соңына қоямыз, оған дейін мен жүргізуші табам. Жоқ, олай болмайды, ол кісінің тағы да маңызды кездесуі бар екен. Баян, оны жіберуге болмайды. Жарылқап мырзан өзі шақырған. Қайда ол кісі? Байқасаңшы, бауырым. Не болды? Жарайды, жарайды. Тапқан екен бұлар басынатын адамды. Не болып қалды? Эфир емес пе? Сымбат ханым, мен бұл бағдарламаға сіз шақырғаннан келдім. Ана қарамағыңызда сейтіндер оны ұмытқан сияқты. Тіптен басынып алды. Дұрыстап түсіндірсеңші, неге менің алдымда отырсың эфирде емес? Оны ана продюсеріңізден сұраңыз. Қараңыз, эфир уақытында жүргізушіге байқауға бола ма? Көрермен ұстап отырған мен. Сыйластық болу керек. Әрбірден кейін кімнің арқасында рейтинг жинап отыр олар? Соны ұмытқан. Дидар, ашуыңды бас. Мен мән-жайды білмеймін. Бірақ эфирді ойыншыққа айналдырмаймын. Мен айтарымды айттым. Қандай жағдай болса да, бағдарламаны соңына дейін жеткізуім керек еді. Жиналысқа кел. Сонда шешерміз бәрін. Жарас Ғаниұлы, сәлеметсіз бе? Сәлем, Айна. Қалың қалай? Жақсы. Сіз эфирге шықпаймын деп жатыр екенсіз. Иә. Аға, мен сізді қатты құрметтеймін. Менің белгілі бір ұстанымдарым бар. Қандай жағдайда да оны аяқ асты етпеймін. Сіз бізге бөтен адам емессіз ғой. Тікелей эфирдің оңай емес екенін де білесіз. Көп сөйлегім келмейді. Осы жаққа жарылқапты сыйлағандықтан ғана келдім. Бірақ ана Жансаяға сұхбат бермеймін. Дидар қайта келсін, немесе ана қыздың жанына басқа жүргізуші табыңдар. Жақсы аға, қазір шешем. Сұхбат болады. Аяқ астынан не болып қалды бұл кісіге? Өзі тікелей эфирде жұмыс деген түсінсе болады ғой. Бір айналдырса шыр айналдырады деген осы. Түзі не істейміз енді? Не болып кетті өз? Редакторлардан да ешкім келген жоқ. Шыңғысқа хабарлас, жақын жері тұрады. Тездетсе 10 минутта жетеді. Алло? Шыңғыс? Ерке, бүкіл бағдарламаны шулаттың. Екі ай емес, бір күнде арманым орындалып қалса,
қалмайым. Продюсерімнің алғашқы жұмыс күнімен құттықтауға көңіл күйі жоқ сияқты ғой. Дәл осы жерде қалжыңыз орынсыз. Қандай жағдай болған көрдіңіз? Мені ештеңе алаңдатпайды. Сол себепті де ештеңе қорқынышты емес. Айна, Шыңғыс қаланың жоғары жағына түсірілмей кетіп қалыпты. Жақын уақытта келе алмаймын дейді. Не істесек болады? Сұхбат қанша минут қалды? 10 минут бар. Жаңа сіз маған еш нәрсе қорқынышты емес дедіңіз бе? Иә. Yeah. Онда қазір эфирді сен жүргізесің. Қызғандырған жүз жандырған жүз